Ассалаумағалейкум достар, кезекті контентіміз жалпы видео отчет әрі жалпы біз Сапапласт компаниясы терезені қалай жасайды, сол жайлы бір кішігірім түсіндіретін боламыз. Жалпы бұл видеоның соңына дейін көретін болсаңыз, біз қалай терезе жинаймыз, жалпы қалай дұрыс болады, қандай шуруптар қолданамыз, мысалы шаблонмен сложный замоктарды жинауды көрсетеміз, и бесшовный мысалы углдарын бесшовный жасағанымызды көрсететін боламыз, и металл жайлы информация кетеді, сосын терезе жайлы жақсы информациялар беретін боламыз. Сол себепті каналымызға жазылып, видеоның соңына дейін қараңыздар. Достар, жалпы видео отчет бұл заказымыз Назгүл әпкеміздің коттеджін, екі этажды коттедждің остеклениyaсын біз алған болатынбыз. Жалпы қазір таңда функция профильмен заказын орындап беріп жатырмыз тәтеміздің. Мысалы, сенің бір заказ бергеніңізге рахмет. Жалпы видеоны көріп жатқан болсаңыз, бұл жерде профиль 5-камерный, 5 камера ішінде. Мысалы, 1, 2, 3, 4, 5. Полностью двухсторонний антрацит цвет, қазір ходовой цветтердің бірі. Жалпы профильді түсіндіріп беріп кетейін. Жалпы Smart, мысалы, или Kavi, басқа да Galvin профильдерден айырмашылығы не? Мысалы, функцияның, мысалы, не себепті біз көп функцияны предлагать етеміз клиенттерімізге. Бұл профильдің ұнайтыны жалпы маған, бұның стенкасы өте қалың біріншіден. Стенка деген мыналар ғой, вот, екі шеті. Осы қалың болса, жаңа айттым ғой, 2/5-тен жоғары адам тұратын жерлерге қойылатын терезелер. 2/5-тен төмен болса қалыңдығы, ол уже адам тұрмайтын, нежилое помещениеға орнатылатын терезе болып саналады. Еще резиналар өте жұмсақ болып келеді. Ол мысалы қыстың күні жел кіруінің алдын алатын нәрселердің бірі, мысалы. Қазір бұның толщинасын өлшейтін боламыз. Мысалы, специально өзіміздің толщинамермен өлшейміз полностью. Мысалы, қазір мынаны дұрыстап қояйын. 3/3 жалпы қалыңдығы функциянікі. Ол деген сөз әлдеқайда қалың деген сөз. Бұның ішіне мысалы біз уәде еткендей, бұның рама мен сторкаға 1/5 металл саламыз. Міне, осындай қалың металл, простой бір жұқа металл емес. Қолмен де майыстыруға болмайды. Бұның қалыңдығын қазір көрсететін болам. 1/5, 1/5 қалың металл. И біздің специальный тышкамызға 2 миллиметрлік металл саламыз деп айтқан болатын. Осы круговой бұл металл негізі. Мысалы, тышка, жалпы түсіндіріп кетейін, терезеде бұл, мысалы, тышка ең күш беріп тұратын стойкалардың бірі ғой, жалпы негізі. Мысалы, бөлінеді ғой, мысалы, двухстворчатый, трехстворчатый деген сияқты. Бұған егер металлды дұрысынан салмайтын болсаң, болса, бүкіл нәрсе осыған ілініп тұрады көп жағдайда, мысалы, навесіңде, створкіңде осыған ілінеді көп жағдайда. Мысалы, двухстворчатый, трехстворчатый терезелерде осыған ілінеді. Мысалы, двухстворчатыйда уже рамаға қатырылады да навестер. Сол себепті, мысалы, терезе алатын кезде ішіндегі металлына көңіл бөлген дұрыс. Не себепті десеңіздер, ол ішіндегі металл болмай, или тонкий металл болатын болса, ол сапасыз шығады терезе. Мысалы, жалпы үй соғатын болсаңыз, крышасын жабатын кезде, мысалы ретінде жалпы. Крыша жабатын кезде енді стойкалар болады ғой. Ол кезде, мысалы, қалың ағаштан жасайсыз ғой, бір жұқа ағаштан жасамайсыз ғой, практически да жалпы. Сол себепті терезеде дәл сондай да. Мысалы, бұның ішіндегі металл жақсы болу керек біріншіден. И жақсы профиль болу керек деген сияқты. Сол себепті металлына көңіл бөлген дұрыс. Мысалы, не себепті функция қымбат деп айтады көп клиенттер. Бұның металлдары жақсы, стенкалары қалың, сапалы профильдардың бірі. Мысалы, круговой осындай 2 миллиметрлік металлымыз көрсететін болам. Вот, 2 миллиметр қалыңдығы. И круговой бұл. Круговой, мысалы, металл салынған кезде, көріп тұрсыз да, мысалы, тек қана П-образный емес, полностью айналдырып салынады да осылай. Ал Z-ка, Т-шкаларға ол осылай салына береді, мысалы. Біз бұған жалпы қандай шуруп қолданамыз? Мысалы, металлды қатыру үшін бізде специально екі түрлі шуруп болады. Мысалы, біреуі жалпы металлдарын қатыруға арналған, мысалы, профильдарды осымен қатырамыз. Екіншісі фурнитурный шуруп деп аталады, фурнитураға қолданылатын. Мысалы, мынау по металлу, мынаның басы металлға жақсы да, а мынамен тесу өте қиын. Бұл острый шуруп. Бұның ерекшеліктерін алдағы уақытта түсіндіретін боламын. Жалпы не үшін бұл бәрі бір емес па деген сияқты. Баста бізде
бір шуруппен ғана қолданып жатырмыз. Оның сапасызын сездік, білдік, одан кейін уже шешім қабылдап, осындай алдағы уақытта қазір таңда тек осындай металлға отдельно шуруп, фурнитурасына отдельно шуруп қолданамыз. Профильді уже қырқып, уже сборкасын бәрін жасап жатырмыз қазір таңда. Көріп тұрған нәзігүләпкемнің терезелері уже басталды. Мына жерде бесшовный деген мынау ғой жалпы. Мысалы пайканың пайкеге қосылған жері мынау білінбейді да. Осыны бесшовный пайка деп атайды. Мысалы бүкіл терезесінің бәрін қазір бесшовный пайкамен істеп, жалпы осындай кереметтей. Мысалы металлды салдық, металлды сағаннан кейін вот мына шуруптарды қараңыздар. Біз қалай ұрамыз жалпы шуруптарды. Бір шуруп, екі шуруп, үш шуруп, төрт шуруп деген сияқты мына жақтарының бәрін қараңыз. Аралар тығыз-тығыз орналасқан. Оны мысалы металлын жақсы саласың, бірақтан басына бір шуруп, үстінен бір шуруп ұрсаң, ол, конечно, сапасы терезе болып шығады. Тем более бұл қоңыр цвет, жалпы қыстың күні жалпы күн ыстықта қатты балқитын терезелердің бірі. Сол себепті ішіндегі металл дұрыс болу керек, шурупы дұрыс болу керек деген сияқты. Қазір енді профиль жалпы түсіндірдім. Бұл профильмен уже бүкіл жер сборканың бәрін бастап кеттік. Қазір енді фурнитурасын орнатып жатырмыз қазір таңда. Фурнитура деген жалпы жаңа шурупты түсіндіріп кетейін. Мысалы металлды ішіне салдық, мысалы шуруппен қатырамыз полностью айналдырып. Бұл металлға өтеді да и салып қалады мысалы. Ал бұны фурнитураға қолданатын болсаң, не болады деген сияқты ғой. Мысалы фурнитура мына жерге шпенгелет саламыз ғой. Шпенгелетті былай жібереміз. Оны жіберген кезде бұл басы металлға арналған ғой. Кірген кезде ол енді шурпа бермен істейсің ғой, оны ручной қолмен істемейсің ғой. Шурпа бермен істеген кезде ол жерде скоросты мықты болады. До конца барғаннан кейін ол орнынан барады да бір айналып, орны кеңейіп қалады, бұл былқылдап қалады. Алдағы уақытта ол түсіп қалады бұл шурп 100%. Мысалы бұны біз фурнитураға қолданамыз көбінше. Ответный планкаларды қатырғанда осын қолданғанбыз кезінде. Но бірақтан оның дұрыс емес екенін біліп, қазір таңда специальный өзінің фурнитурный шурубы бар. Бұл енді басқа мына шуруптарға қарағанда қымбат шуруптар. Мысалы шурубының өзі, мысалы терезе жинаған кезде болмайтын бір шуруптың өзіне көңіл бөлмейтін болсаң, дұрыс терезе шықпайды. Сол себепті біз бұның не ерекшелігі бар? Көріп тұрғандай бұл острый, бұл өзі кіреді, кірген күйі сол күйі қатып қалады мысалы. Бос тұрмайды да, мысалы алдағы уақытта мысалы мынау сияқты полный тесіп алып, шуруппен шурпа бермен қатты бір бұрап жерсең, орны кеңейіп қалмайды да. Мынау өзі мощный ұстайды, специально өзі фурнитураға арналған шуруптардың бірі. Қазір таңда сіздерге жиналған, сборка жасалған терезелерді көрсететін боламын. Біз шаблонмен жинаймыз дегеніміз специально өзіміздің, мысалы, Zigen компаниясының шаблондары бар. Мысалы, мынау рамаға, біреуі створкаға, мынау створкаға арналған шаблондар. Бұл, мысалы, осылай кигізіледі, шаблон тесіп аламыз полностью. Жаңағы фурнитураның орындарын. Жаңағы ответный планка, петлевая группа дедім, оның орындарын, мысалы, біз рамаға или тешкаға осылай қоямыз да, өзінің специальный орындарын тесіп алатын боламыз. Егер шаблонмен жиналған фурнитура, мысалы, терезе өте сапалы болып шығады біріншіден. Оны ручной жинағаннан көре шаблонмен жинаған әрі жылдам, әрі сапалы шығады. 100%. Мысалы, регулировка жасап жүрмейтін боласыздар алдағы уақытта. Ондай нәрселермен біз өзіміз басымыздан өткеннен кейін, ондай нәрселерді көргеннен кейін осындай шешім келіп, қазір бүкіл заказымызды шаблонмен, строго шаблонмен жинаймыз. Жалпы достар, мына жерде көріп тұрған терезелеріңіз ширинасы 96, өте үлкен. Бастапқыда негізі бұны екіге бөлеміз дедік, кішкентай створка жасап берейік дедік жалпы. Бір аркердің терезелері болды жалпы. Сол себепті клиентімізге, әпкемізге ұнамады, ол екіге бөліп кішкентай створка үлкен болғанын қалады. Бізде айтты, онда сапалы фурнитура қойып, немецкий деген сияқты. Бұл жерде біз қолданған фурнитурамыз немецкий Zigen. Бұл жерде дополнительный прижимдар өте бар, үстінде де, астында да. Мысалы, көріп тұрған терезелеріңіз енді ширинасы 96. Көп жағдайда негіз бұндай створка, үлкен створка жасамауға тырысамыз. Но клиент егер қалап тұрса, жасап береміз барынша качественно қылып. Енді бұндай терезені үлкен қылып ашуға емес, кеңес бермейміз, тек қана сложный замок ашуға кеңес береміз. Үлкен ашуға болады тоже, мысалы, сложный замогын ғана. Бұл жерде прижимдар қостық біз дополнительный, мысалы, қазір мен айналдыратын боламын.
Енді ширинасы үлкен, кәдімгідей дәу терезе болды. Мысалы, көріп тұрсыздар ғой, дополнительный прижим кетті мына жаққа. Мына жерде астында бір прижим бар. И ортасынан центрдан ұстайды, ол жерден уже жел өтпейді деген сияқты ғой. Осындай решение бар жалпы үлкен створкаға. Даже бізде бір клиенттер болды, осындай створканы простой навеспен жинап бересіздер ма деген сияқты. Бұл кезде 100% жоқ деп айтамыз, не себепті? Ол алдағы уақытта білеміз да, ол терезе некачественный. Қыстың күні астынан жел өтіп жататынын біліп отырамыз. Сол себепті біз ондай терезені заказ алмаймыз, клиент жасап бер десе де. Жасатса тек қана осындай сложный замокпен жинап береміз. Егер простой замок дейтін болса, без гарантия жасап береміз. Прям маған бәрібір дейтін клиенттер болса, солай жасап беруге тырысамыз. Но бірақтан барынша клиенттерімізге сапалы өнім, сапалы терезе беруге тырысып жатырмыз. Қазір таңда даму үстіндеміз. Бір жерде тұрған жоқпыз. Күнде әйтеуір бірдеңені үйреніп, даму үстіндеміз жалпы достар. Сол себепті егер осы информациялар сіздерге де керек болатын болса, қолдансаңыздар болады. Бұл жерде жалпы бұл информациялар көріп, жалпы клиенттер уже өзінің білімін арттырады. Жалпы терезе таңдаған кезде емін еркін қандай терезе таңдау керек екенін білетін боласыздар. Цеховиктер болатын болса, жалпы бізде бастақта қателіктер өте көп болды. Сол қателіктермен жұмыс жасап, алдағы уақытта қазір таңда бүкіл клиентіміздің разылығын алып, ырзашылығын алып, әйтеуір көңілінен шығып жүрген жайымыз бар. Сол себепті дәл осылай біз сияқты креатив, мысалы металлын дұрыс салу, шурупын дұрыс қолдану деген сияқты нәрселерді қолға алатын болсаңыздар, сіздердің де терезелеріңіз сапалы шығуына 100% сенімдімін. Сол себепті дұрыс терезе жинайық, сапалы өнім предлагать етейік жалпы бүкіл клиенттерімізге. Сол кезде компанияларыңыз жалпы дамиды. Назарларыңызға рахмет.